Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде Семей шартына мүше елдердің мүдделерін ескеруге дайын. Орталық Азияның ядролық қарудан азат екенін дәлелдейтін құжатқа 2006 жылы Семейде қол қойылған болатын. Сол кезде қатысушы мемлекеттер ядролық қаруға қатысты кез келген өндіріске тыйым салып, жойқын қаруды таратпау туралы жауапкершілік алған еді. 2014 жылы Нью-Йорк қаласында Ұлыбритания, АқШ, Қытай, Ресей және Франция Орталық Азияда ядролық қаруды қолданбайтындарын құжат жүзінде растады. Осы келісімнің орнауына еліміз айтарлықтай үлес қосқан. Қазіргі уақытта ядролық қарусыздану мен оны таратпау туралы құжатқа қатысушы мемлекеттерді тартып жатырмыз. Бұл жаппай қырып жоятын қарудан тұтастай бас тартуға жасалған қадамның бірі. Осы процестен кейін ядролық қарудан азат әлемге жол ашылады деп үміттенеміз. Біздің Қазақстанмен бірге істеп жатқан жұмысымыз жемісті боларына сенімдімін. Сондықтан осы бағыттағы іс-әрекетті жалғастыра беру керек.